Ол жерде парк жоқ қой, братан. Е, бауырым, блогерсің ба, кімсің? Осы жерден қаласың, осы адресте болды. Жоқ, ол блогерсің ба деп өйтіп шіли алмасаңшы. О, қалайсың, жағдайың қалай, амансың ба? Не ғой, вообще қазір шыға аласыздар ма? Бір паркке барып, қыдырып жүріп қайтайық дегенбіз ғой. Қыздарды алып шықсаңыз, ойнатып. Барасың ба? Паркке барамыз ба? А, вот, жүріп кет. Айтып қойың такси. Вот, мынау ма такси? Паркқа барамыз или зоопаркқа барамыз, андай қаяққа барамыз? Зоопаркке барамыз. Зоопаркке, иә. А, арт. О, болды, все. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Уағалейкум. Бұрын барып па едіңдер паркке? Барып көріп пе едіңдер? Братан, мына жолмен паркке қарай барамыз ба негізі? Картадан өзің белгілегенсің ғой сен. Көше ғой, ешқандай парк емес қой мына жақ, братан. Тура осы адрес белгілесің, 1197-үй деп тұр. Ана жерден тоқтаймын қазір, сол жерден түсіп қаласың. Е, ол жерде парк жоқ қой, братан. Е, бауырым, блогерсің ба, кімсің? Осы жерден қаласың, осы адресте болды. Осы адрес белгіледім, осы жерде қаласың сен. Жоқ, ол блогерсің ба деп өйтіп шіли алмасаңшы. Жоқ, братан, ақшасы Такси бөлек қой. шақырдың ба, бауырым, төле да, осы жерден түсіп қал, менің уақытым жоқ. Жоқ, қалаға қарай бара салайық та, братан, мен төлеймін ғой ақшасын, уайымдамасаңшы. Сенен басқа тірлігім көп, бауырым менің. Осы жерден түсіп қал, міне, дәл осы адрестен. Міне, 1197-үй, мына үй. Түс, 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 бауырым, уақытым жоқ шынымен менің. Түсе тұра. Кешіріңіздер, ұят болып қалдым ғой. Такси шақырдың ба басқа? Мына көшенің атын да білмейміз ғой мынаның. Мына жерде не деп жазылып тұр ғой? Харекет қоры. Аха. 1197-үй, баспана сіздердікі, вообще құтты болсын. Анашым ай, көктегі күндей, көктемгі гүлдей, нұрын сепкен жаныма жанашыр ай. Халықтың бүкіл қолдауымен сенің арманың орындалды. Мына үй сенің үйің, құдай қаласа, көрдің ба? Ақ сүт берген анашым ай. Ағалар, рахмет, Алла разы болсын. Жалпы енді парк деп әзілдеп алдағанымыз үшін кешірім сұраймын. Просто жаңағыдай тосыннан бір ерекше қылып сыйлағымыз келді. Паркке де барармыз, Алла бұйырса. Бастысы баспаналы болып жатсыздар ғой, Алла бұйырса. Қазақ еліне, барлық бауырларға рахмет айтамын. Жақсылықта жарысайық.